мен айтайыншы, сот сот әділ болып жатқан жоқ, себебі біз сотқа видео, фото дәлелдер апардық, үйде болды деген. Бірақ сотқа айттық, міне бізде дәлел бар, көріңіздер деген еді. Сот мүлдем қарағанда жоқ, көргенде жоқ. Көршілерді кіргізген жоқ. Тек прокурорға сіз не дейсіз, сіз не дейсіз деп прокурорға ғана сөз берет. Бір емес, екі адвокат болып бізде. Адвокаттарды мүлдем тыңдап атқан жоқ, мүлдем қараған жоқ дәлел. Және мен Досманбетов Алязаттың қызымын, төрті күні үйде болды. Оған қойылған айып, төрті күні адам жинадың, акиматқа кірдің, өртедің, қарумен полицияға күш көрсеттің деген қаулы бізге берді. Ол уақытта үйде болды, біз фотода дәлелді көрсеттік, прокурор айтады, бізде бар фото дәлелдейді, бірақ ешқандай көрсеткен жоқ, ешқандай дәлел жоқ, себебі ол үйде болды. Төрт баланың анасы екеуі кәмелет, екі бала кәмелетке толмаған, үйде отырған ананы 8 қаңтар күні 20-дан көп полиция қарумен келіп алып кетті. Күйеуі жоқ. Ойлаңыздаршы, ана сүйтіп жасай ма? Төрт баланың анасы. Сіздерде дәлел болса егер, мақыл не істейтін еді, ешқандай дәлел жоқ, себеп үйде болды ол. Бесі күні митингке шығам деп ойлады, бірақ барар жолда атыс болып жатқасын кетіп қалды, сол тура сол уақыттарда кафеде отырды. Оны да кафеден бізде видеолар алып, сотқа да апардық, жаңа хатпен немен жібердік. Бірақ ешкім қарап та жатқан жоқ, ешкім тергеуде неде қолданып жатқан жоқ. Оны ұстап отқан бірақ нәрсе активист. Бұрын митингке шыққан сол ғана. Пока режим держит женщину в заложниках, детям Лязат нужна помощь. Небольшая регулярная помощь на карту Каспий банка поможет оплатить жилье, прокормить детей и передать продукты политзаключенным. Ваша поддержка поможет семье Лязат выстоять под пытками режима.